Достар, егер сенің смартфоныңда, телефоныңда қазақша әріптер жоқ болса, онда мен сіздерге оны Play Market'тен алуға кеңес беремін. Онда қазақша енгізуші деп жазасыздар. Қазақша клавиатура, міне, менде установить етілген қазақша енгізуші. Қазір көрейік, рейтингі 1800 адам жазылған екен, жазған екен. Жарайды, көрейік. Мен сіздер жүктейсіздер, міне, көмек. Так. Енді көрейік бұны, шрифтін. Міне. Менде сол қазақша енгізушімен тұр. Сіздер оны настройкадан қосып аласыздар. Міне, мұнда смайликтер бар. Міне. Және де бұнда оны настройкадан тақта астары дейді. Міне, осы жерде фондарын ауыстыруға болады. Өзіңіздің де галереядағы фотоңызды қоюға болады. Рахмет. Лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар.